Ақсайдан келген президент апамыз бар, Клара Байболова. Сол кісіге берейік. Ал саламатсыздар ма? Ал қазағым. Енді мен біріншіден ұлықсандарға көп көп рахмет, мынандай митингі ұйымдастырып жатқан Алла разы болсын. Осы халық үшін еңбек етіп жүрген азаматтар. Енді біздер мен алыс болса да қысқа қарамай ту Ақсай қаласынан келіп отырық осы митингке бола. Ал енді біріншіде мен айтарым, мына жер сатылмасын дейін. Жер ана. Ол анасын сатқанмен бірдей. Жер бізге ата бабамыздан қалған. Сондықтан мен ойлаймын, қазақтар ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Бұл жерде қорқыныш деген болмау керек қазағым. Біздер деген батырдың тұқымымыз. Сондықтан мен ойлаймын, тек алға жүруіміз керек. Екінші айтарым, енді мына отырған жігіттердің бәрі сол осы жер үшін деп, қазақ үшін деп, елім үшін деп отырған жігіттер. Сондықтан қорқудың қажеті жоқ, осы жігіттер бәрі де босатылсын деп талап айтқым келеді үкіметке. Енді бостандық талап етемін осы жігіттердің бәріне де отырған мына қыз жігіттер, қыз әйел адамдардың бәрі де қамауда отыр. Сондықтан ер азаматтар, бастарыңызды көтеріңіздер. Қорқыныш болмау керек еш уақытта. Біздерде, например, жасымыз 60-қа келді, мен ойлаймын, бірінші үкіметке айтарым, мына пенсионный возрастты асырып жіберді. Мына біздер деген 58-ге асып кетсек те, мен пенсияға әлі де жете алмай жүрмін. Соны талап етіп келеді, пенсионный возрастты түсірсін деп. Дұрыс. Ол ер адамдармен бірдей қылу деген, ол деген өте орынсыз нәрсе. Ол әйел адам, қандай дегенмен, жаны нәзік адам. Бала табу деген оңай емес. Әйел адам бірнеше бала тапқан әйелдер, например, отыр, 63-ге дейін бару керек. Ол деген дұрыс емес деп ойлаймын өз басым. Сол балалардың болашағы үшін деп еңбек етіп шауып жүргеніміз. Енді айтарым, осы азаматтар, бәріңіздер де болашақ үшін осы мына билікпен күресіп жүрген азаматтарға қолдау көрсетіңіздер. Ол қорқатын ештеңесі жоқ. Көбі шықпайды, айтсаң айтады, белсенді болып неге шықпайсың десең, неше түрлі сөздер айтады. Сендер неге бар, Құдайға шүкір, тамағың бар, үйде отыр дейді. Ол қалай, ол күндікті әзір қазіргі тамақты ойлау дұрыс емес. Алдын ойлау керек, алдағы балдарымыздың, немерелеріміздің болашағын ойлауымыз керек. Енді алға Қазақстан тек осы алға Қазақстан, алға Қазақстан, алға Қазақстан. Алға. Келесі сөйлейтін оралдық белсенді Асылбек Жұмабаев. Алға Қазақстан! Оян Қазақ! Земляки! Сегодня нас сюда привела одна нужда. Мы необходимость каких-то перемен. Сегодня политическая и экономическая ситуация находится в тупике. Не то, что в тупике. Мы летим в пропасть. В пропасть летим мы. Почему? 30 лет правления одного человека сосредоточила власть. Это Назарбаев в своих руках сосредоточил. И что он нам сделал? Что мы видим сейчас? Когда в 90-х годах независимость просто упала на нашу голову, это случилось так. Мы просто так его получили. Это не Назарбаев там его нам обеспечил. Мы имели экономический потенциал, мощный, между прочим. Сельское хозяйство, градообразующие предприятия, города, производство, социальная сфера, у нас все было, все активы были. Под предлогом перехода на рыночные рельсы все это благополучно разворовали и присвоили. Что в итоге? Сейчас хуже, чем в 90-х годах. Мы регрессируем не то, чтобы развиваться. Мы имеем все богатые залежи, самая богатая страна на залежи, да? И имеем нищий народ. У нас минимальная заработная плата 42 500 тенге. Это 83 евро. В Литве, которой нет ни газа, ни нефти, минимальная зарплата 500 евро. Откуда они это берут? Почему мы это не можем достичь? Нас все время пичкают какими-то программами 20-20, 20-30, Токаев 20-60 придумал. Мы вечно идем куда-то и приходим никуда. Это все пшик. Это все рисовки для
демократических стран, перед которым Казахстан имеет определенные обязательства. Смотрите, вот у нас все хорошо, народ сыт и доволен. Нам все время говорят о каких-то прорывных проектах. Назарбаев открывает с помпезностью заводы и фабрики. Где они? Миллиарды народных денег вкладываются. Ответы где? Эффект где? Продукции где? Где продуктовая безопасность вокруг городов? Почему все безудержно дорожает, а доходы не растут? Правильно говоришь. Государство не может обеспечить, ни один достойный ответ, ни на один серьезный вызов. Вспомните Арыс. Взрывы покрыли весь город. Министр обороны что сказал? Это природная аномалия. Солнце, видите ли, сильнее пригрело и начало взрываться все. Мақтарал затопило. Соседи, оказывается, неправильно построили там водохранилище. А что, мы с соседями ссориться будем, что ли? Терпите. Девочки наши, дети горят в домах. Сами виноваты, смотрите их. Китай, весь мир признал китайской властью геноцид над уйгурами, казахами. Что наша власть говорит? Это китайское внутреннее дело. Это что такое? Наши земляки бегут сюда в надежде найти убежище. Их возвращают обратно. То, что делает китайская власть, звери не делают. Звери, понимаете? Нам зачем такая власть нужна, которая ни внутри, ни наружу не может защитить нас? Два каких-то засранных депутата в России сказали, что Казахстан – это земля России. Весь Казахстан неделю пучило. Завоюет или не завоюет? Где политика Ельбасы, которая говорит, что Казахстан на мировом уровне везде первое место занимает? Где это? А вот когда мы это говорим, нам говорят, экстремисты. Сами виноваты, начните с себя. Когда платить налоги, когда платить пенсионный фонд, который уходит вечно куда-то, когда нужно платить утильсбор, который дороже машины, когда нужно платить медицинскую страховку, за которую не лечит, тогда пожалуйте. А когда мы говорим с наших менеджеров, улучшайте нашу жизнь, которую за то, что они поставили туда, они говорят нам, стоило стоять, молчать и бояться. Зачем они нам нужны такие? Поэтому настало время перемен. Экономических и политических. Но при этой власти этого не случится. Поэтому Назарбаева в отставку, Токаева в отставку, правительство в отставку, депутатов всех отозвать, Конституцию 93-го года на переходный период вернуть и все начать с чистого листа. По политическим преследованиям прекратить. Конституцию, вы смотрите, Конституцию попрали нагло. Все права и свободы начисто уничтожены, начисто. Полиция, это бандиты с большой дороги сейчас. Прекращайте все это. Все, перемен, требуем перемен. Шалкет, шалкет, шалкет. Құрметті азаматтар, жаңа өзен қаласынан мұнда қонаққа келген екен Күмсілеу Айтешева деген активист апамыз. Сосын жаңа өзеннен осы біраз соңғы уақытта сол жақта қонақта болып жүрген жерлес ініміз бар, Ерік Жұмабаев екеуі сөздерін айтып берсін. Мына Күмсілеу апамыз деген жаңа өзендегі 2011-дегі оқиғаны көзімен көрген азаматтардың бірі, азаматшылардың. Сондықтан осы жаңа өзеннің тақырыбын осы кісі қозғайды деп ойлаймыз. Ал құрметті оралдық бауырлар, амансыздар ма барлықтарыңыз? Жаңаөзеннен дұғай сіздерге сәлем. Мен осы жаққа қонаққа келген болатын, жаңағы айтып жатқан Ерік Жұмабаев деген өзіңізге белгілі азаматтарыңыз, сенді сол кісімен бірге қонаққа келген болатынмын. Осы жерде 28 күн рұқсат етілген митинг болады деген соң, мен де осы жерге өз үлесімді қосып сіздерге бір азғана болса да, әйел адам болсам да, екпінімді, өзімнің рухты сөздерімді айтып, біреу болмаса біреу оянар деген, менің де сөзім желге ұшып кетпес пе екен деген ниетпен сіздерге келіп тұрмын. Дұғай-дұғай сәлем жаңаөзеннен.
енді 2011-ге келетін болсақ, одан бастайтын болсақ, 2011-де де сол Назарбаевтың ұйғарымен болған өлім, оғату, ол бәріңізге де мәлім, бірақ бүгінге дейін ашылмай жатыр. Бір, соңында тұрған Назарбаев сол кісінің ұйғарымен болған нәрсе осы мынау тұтқындардың отырған мінекей шындық айтам деп шырылдап жүрген өзіміздің белсенді қазақтармен, өзіміздің қазақ жас жігіттерімізбен қыздарымыз міне осы күнге дейін қамақта отыр. Оған кім кінәлі? Оған Назарбаевтың өзінің ғана заңы ғана пайдағасқандық. Біздің кінәміз үндемей осы күнге дейін ұйықтап отырғандығымыз. Елеулі атқа ер сала алмай, қол сала алмай отырмыз. Шындықты шырылдап айта алмай, айтып қамаққа отырғандардың артынан бара алмай, бір көсек нанымызды апара алмай тұрғандығымыз біздің мінекей қарын аштырып, міне осы күнге дейін жылап жүрген біздің қазақтың ата-аналары, әр жерді жағалап нан сұрау жүрген, үйсіз қалып атқан кімдер? Қазақтар. Қамауда отырған кімдер? Біздің қазақтар. Сөз айта алмай жүрген, иығынан су кетіп дейді ғой қазақта, иығынан су кетіп жүрген біздің қазақтар. Қазақтар, анау негр Нельсон Мандела құрлы бола алмай тұрмыз. Өзінің еліне азаттық алып беру үшін 27 жыл өмірін түрмеде өткізіп алып берді. Біз не үшін түрмеден қорқамыз? Қорқпауымыз керек, қамаудан да қорқпауымыз керек. Қорққан сайын бұға берсең сұға береді деген бар. Біз бұқпауымыз керек. Анау Дулат Ағаділден, анау Заманбектен, Алтынбектен жаны артық емес. Бәрін бір Алла жаратқан. Қай уақытта да өлем десе, жеңіске жету үшін шығын болмай, жеңіске жеткен жер жоқ, ел жоқ. Сонда біліп қойыңдар. Ол мен өлем ба? Ол үйде отырған диванда отқан адам өлемі ол уақытта. Жеңіске жету үшін қорамсаққа қол салып, не бел кетеді, не белбеу кетеді деуіміз керек. Біз ұйықтап жатырмыз. Ояныңдар қазақтар. Ояну керек. Жаңаөзенді бір уақытта бір оғатты екен деп, 20 жыл жылап отыру мүмкін емес. Онда қазақтың тұқымы құрып кетудің сәлі қалында тұрмыз. Біз көпірде тұрмыз құлап кетуге. Сәл ғана қалып тұрмыз. Неге оянбайсыңдар қазақтар? Жастар қайда? Жалындаған жастар лап ету керек. Жалындаған жастар шығу керек. Мына жерде 40-тан жоғары, 40-тан жоғары 80-ге дейінгі шалдар тұр, кемпірлер тұр. Біздер жатуымыз керек үйде, солардың тілегін тілеп шынында. Шығатын адам болмағандықтан, жастар шықпағандықтан біздер осы жолға бел байлап жүрміз. Қамаудан қорқып жүрген біз жоқпыз. Қамалып та жатырмыз. Үйден шығарылмай да жатырмыз. Ұрып та жатыр, соғып та жатыр. Қорқпау керек. Қорқпаңдар, Алладан ғана қорқын. Бірақ шындықтың түбі қай уақытта ашылады, бірақ кеш мойындалады деген бар. Тарихта қалмасақ та, бірақ болашаққа жерімізді де, елімізді де, тілімізді де, дінімізді де бермеуіміз керек. Қазақ қазақ болып қалу керек. Ата баба кім үшін өліп кетті тұқымы құрып? Біз үшін өліп кетті. Кең байтақ жерді кім үшін беріп кетті? Біздерге беріп кетті. Бұл жерде Назарбаевтың билігінде емес жер. Барлығымыздың жеріміз. Бұл жерде отырған басқа ұлттың да жері осы жер. Орысыңның да, ұйғырыңның да, өзбегің де жері. Барлық осы жерде отырған Қазақстанның нанын жеп отқан барлық ұлт ортаға шығу керек. Назарбаевқа қарсы шығып керек барлығы да. Сол тағы да айтайын дегенім, сол сіздер көп бірігіп адамдардың көбеуіне тілекшімін. Қай жерде қазақтар алға, қазақтар өлмейді, қазақтар мәңгі жасасын. Біздің мына земляғымыз Ерік Жұмабаев. Ассалаумағалейкум. Ақжайықтың бойындағы әсем қалам, оралым, кіндік қаным тамған жерім. Құрметті бейбіт митингқа жиналушы қауым, бәріңізге де көп-көп рахмет. Ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет. Менің айтатыным, бізде Қазақстанда сөз бостандығы болмай, ақпарат бостандығы болмай, ешқандай демократия болмайды.
бауырлар, соны түсінейік. Біз бұл жер үшін соңғы жүрегіміздің дүрсіліне дейін күресіп өтуіміз керек. Менің Қазақстанында демократия болғанын қалаймын. Ештеңеден қорықпауымыз керек, бауырлар. Бұл бір адамның жеке меншік жеріміз. Бұл бүткіл 18 миллион халықтың ата-бабамыздың кіндік қаны төгіліп осы жерде соғысып бізге халыққа алып берген жері. Сондықтан біздің жерімізде ешқандай диктатура болмау керек. Мен диктатураға қарсымын. Мен Еуроодақтан көмек сұраймын. Бізде Қазақстанда сөз бостандығы жоқ, ақпарат бостандығы жоқ, сөз бостандығы жоқ жерде ешқандай демократия жоқ. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Я гражданский активист Эрик Жумабаев. Прошу помощи у евродепутатов Соединенных Штатов помочь. У нас в Казахстане диктатура. У нас нет свободы слова. Свобода прессы. Где нет свободы слова, свободы прессы, в этой стране не может быть никакой демократии. Поэтому я прошу евродепутатов принятой резолюции 11 февраля 2021 года принять санкции на верховные чины Казахстана и президента Токаева в отставку. Долой диктатуре! Свободу Казахстану! Алға Казахстан! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! В нашей стране не должно быть политических заключенных! В демократической стране никакой не должно быть политических заключенных и политпреследуемых. Прекратите преследовать гражданских активистов. Свободу Казахстану! Алға Казахстан! Алға Казахстан!